Тамыздың соңғы жексенбісінде еліміздің шахтерлері өзінің кәсіби мерекесін атап өтеді. Алайда биылғы мейрам ерекше. Карантин режимінің талаптарына сай дәстүрлі кездесулер болмайды. Құттықтаулар онлайн форматта өтеді. Осы орайда әріптесім Дариға Ташенова Қазақстанның құрметті шахтері Мейрам Ақжановпен кездесіп, жер астындағы жұмыстың қыр-сырын біліп қайтты. Мейрам Ақжанов өмірінің басым бөлігін шахтада өткізді. Қызметін қарапайым жұмысшыдан бастаған азамат шахта директорының орынбасары дәрежесіне дейін көтерілді. 50 жылын жер астында өткізген Мейрам Ақжанов бүгінде құрметті шахтер, еңбек ардагері. Ол жұмыстың жеңіл болмағанын айтады. Жарақаттанған кездері де аз емес. Дегенмен осы мамандықты таңдағанына еш өкінбейді. Сіздің қылады ғой, мына касканы, мына бәрі бастың әлі шишкасы қалған. Қалай өткенді, мына әгі омыртқа, мына күлечес, бәрі мына жаққа шығып кеткен. Сонда мені акация сүйектерін бүйт бір алып кетті. Сіз алып кеткен мақазаны біздің үлкен жақсы керек болған соғысы. Гипс салып үйге жіберген, үйге кеттім. Сонда мені қайлай неткен біліп отыр, орап-орап гипспен түгел нетті ұстаған былай. Солай жүрген. Содан кейін бір айдан кейін, ой гипсті алайық, қалды, қап қара, мына жақты болды. Содан кейін қолыңды көтерсеш, қол көтерілмейді. Алты ай жүрмін. Карантин режимі енгізілгендіктен шахтерлар күні бұрынғыдай атап өтілмейді, бірақ әкімдік өкілдері әр ардагерді үйіне барып құттықтайды. Биыл 50 адам мемлекеттік наградаларға ұсынылған. Шахтаның өз басында да жаңашылдық көп, бір айта кетерлігі осы жылы қарағандылық шахтерлар жаңа техникалармен жарақталып жатыр. Нашей профессии похвастаться. Бізге барлық қажетті техника жеткізілді. Біз оны бұрыннан күтіп жүредік. Жартысы былтыр келуі керек еді. Енді біздің шахтерлар барлық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Саланы қолдан келгенше цифрландырып жатырмыз. Айта кетейік, биыл көмірлі аймақтағы үш шахта өз нормасын мерзімнен ерте орындады. Ең бастысы, өңірде ауыр жарақат алу деректері тіркелмеген. Дариға Ташенова, Юлана Чаус, Наурыз Базаров, хабар 24.